Сәлем, балалар! Мен тәтті, шырынды алмамын. Мені жесеңдер, тістерің мықты болады. Сәлем, мен сәбізбін. Көздеріңді өткір қыламын. Қояндар мені қатты жақсы көреді. Сәлем, мен қиярмын. Жазда сендерді салқындатып, шөлдеріңді басамын. Сәлем, мен қарбызбын. Мен үлкенмін, ауырмын, бірақ ішім қызыл, дәмім тәтті. Сәлем, мен картоппын. Мен қарапайым көрінемін, бірақ бәрінің сүйікті тағамдары менсіз жасалмайды. Біз жемістер мен көкөністерміз. Дені сау болу үшін бізді көп жеңдер. Денсаулық дастарханнан басталады.